Екібастұздағы МАЭС 1 станциясының қуат өндіру көлемі 1000 мегаватқа дейін азайып кетті. Яғни қазір 1680 мегаватт электр энергиясын өндіруде. 4 энергоблок жұмыс істеп тұр, ал осыдан 2 күн бұрын 6-шы энергоблокта ақау шығып, қуат өндіру 50%-ға төмендеген еді. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада кәсіпорындағы қою түтін мұржаның мойнынан ғана емес, асты үстінен шығып жатқанын айтқан едік. Іле станциясындағы нөмірі 3-шы энергоблок шұғыл тоқтатылып, 8 сағат бойы суытылды. Бүгін МАЭСке өңір басшысы Асайын Байханов барды. Дегенмен, бұл дефициттің әсері қаншалықты? Екібастұздағы МАЭС 2 мен Ақсу қаласындағы станция электр қуатын өндіру көлемін ұлғайтты ма? Бұл сауалдарға қатысты станция басшылығы немесе энергетика министрлігі тарапынан жауап жоқ. Мамандар кәсіпорындағы ақаудың себебін анықтайды дегелі 5 күн өтті.